Елдегі бауыр ауыстыруға жасалған төртінші отада сәтті аяқталды. Осыдан екі күн бұрын Сырғанов атындағы ұлттық ғылыми хирургия орталығына бауырдың қабынған түрімен түскен 52 жастағы ер адам да оған өз бауырының жартысын берген 37 жастағы зайыбы да өздерін жақсы сезінеді. Бұл туралы орталық дәрігерлері бүгін Алматыда өткен баспасөз мәслихатында айтты. Мамандардың айтуынша, күзге қарай тағы екі туыстық бауыр ауыстыру жасалмақ. Ал жыл соңына дейін жүрек ауыстыру қолға алынады. Жалпы қазір республикамыз бойынша 160-ға жуық адам жүрек, 1200 сырқат бауыр ауыстыруға зәру. Алайда трансплантация жасауға медицинамыз озық болғанымен донор тапшы боп, халықтық көзқарасымыз ырық бермей отыр, дейді мамандар. Әзірге бізге ең маңызды кедергі ол халықтың көзқарасы. Өйткені орталықтар бар, мамандар бар, қол жабдықтар бар, мықты тәжірибе шетелден біз ұйымдастырып жатырмыз. Біздің қазақ халқының көпшілігі сол көзқарасын өзгерту, сол мына оң көзқарас болған дұрыс. Сонда оң көзқарас болса, мына басқа елдерде мына трансплантация дамыған, сол халықпен де біз олай кем болмаймыз.